Той десе, қубасы домалаған қазақ үшін той қашанда көңіл көтерудің құралы ғана емес, ата салтымыздың жаршысы рухани тәрбие алаңы болған. Алайда соңғы тойлар батыстың берекесіз мәдениетін насихаттайтын жиынға айналып бара жатқан сыңайлы. Мұның себебі неде? Тойшылдығымыз тоғышарлыққа, дархандығымыз дарақылыққа ұласып жатқан жоқ па? Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде маңызды мәселе. Бағдарламамыздың бүгінгі тақырыбы тойыңыз тағылымды болсын десеңіз деп аталады. Студиямыздың бүгінгі қонақтары Алматы қаласы Райымбек Батыр мешітінің бас имамы Мәди Тәттібай мырза және әйгілі ақын Азулы Асаба, Алматы облысы Қарасай ауданы тарихи өлкетану музейінің директоры Серікқали ағамыз. Ассаламу алейкум. Студиямызға қош келдіңіздер. Ал енді Мәди мырза, алғашқы сауалды өзіңізден бастасақ, қазақта әлгі тапқан жиған тергенің тойға шашылсын дейді ғой, жаңа тапқаның бәрі шыр етіп бала дүниеге келген сәттен бастап, бесік тойынан бастап, жаңағы шілдеханадан бастап ұзату, үйлену қазақта той көп. Ауылдың өзінде мысалға кішігірім тойлар бар, қымыз шай, уыз шай, май шай, тіпті той біткеннен кейін той жетеді қазаққа. Әлгі той біткен тойға құтты болсын айтып келеді да, тойдан кейін әлгі тойды құдайға шүкір, тойды өткізіп құдайға шүкір деп жаттыңыз ба деп жаңағы тай тағы да құтты болсын әкеп, тойдың арты тағы той қыласады әлгі, шайдан кейін шай ішеміз дегендей. Енді осы әлбетте қазақта той көп. Енді шариғатымызда осы тойлаудың үкімі орны қандай? Бисмилла деп сөз бастар азаматтар, жүрегінде хидаят ғадауат бар, ұстанған пайғамбардың сүннетінен ассаламу алейкум жамағаттар деп осылай амандасып алайық. Бүгінгі тақырыпқа орай бізді тамашалап көріп отырған бауырларымыз, бала баршасына Аллах тағаланың игілігімен сәлем болсын. Енді өзіңіз айтып отырғандай, той, жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, халықтың қазынасы. Той дегенде қубастар домалайды деп қазекеммен сөз артылмаған ғой, керемет. Енді шариғатта үкіміне келетін болсақ, ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламның хадистерінде Зайнап бин Жахшға үйленген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сол кезде бір қойды сойып, халық шақырып, тамақ беріп, сахабаларға бір тағылым көрсеткендігі, елді жинап бір той үйленгендігін жариялау еткендігін біз білеміз. Демек шариғатымызда тойды дұрыс осылай деңгейде өткізуге ешқандай қарсылық жоқ. Егер жаңа шариғатқа сай мәнді сәнді өтіп ататын болса, той тек қана береке десе, онда керісінше бізге не сауап әкеледі, жақсылық. Енді той рухани мәдениетімізді, салт дәстүрімізді паш ететін жиын деп атаймыз ғой тойды. Сондай салтанатты рәсім. Бірақ соңғы кезгі тойларды байқасаңыз, бұл ән бұрынғы әннен өзгелеу дегендей, бүгінгі тойларда адамдар көбінесе шаршайды. Ертерек қайтқысы келеді, әлгі беретін бергісі, тойанасын беріп тарқағысы келеді дегендей, осының сыры неге, қалай ойлайсыз аға? Ең бірінші, біздің қазақ тойды меңгерген сияқты болғанымызбен тойға кешігіп келуді әлі қоямай жүрміз. 2 сағат, 3 сағат деген сияқты кешігіп келеді, ал ерте барғандар тұрады күтіп. Сондай бір кішкене тойға келу мәдениетіміз сәл төмендеу болып жатыр кейде. Соның кейін бәріміз шешен боламыз тойда. Тізілеп тұрамыз, 20 адам, 30 адам шығарама, бәрі сөйлегісі келеді. Ал оны тыңдаған адам әрине шаршайды. Мысалы, бұрынғы кездерде 100 ватт усилительмен той жасап жүрді ғой. Ал қазір бірнеше киловатт анау ұрған кезде құлақты даңғырат жібереді. Өте қиын қазір кезде. Тойхана қанша үлкен болса да, аппарат өте қуатты болғаннан кейін адам шаршатып жібереді. Содан кейін мысалы, енді қазақтың кәдімгі дәстүрлі әндері болса мейлі, анау бір батыстың даңғазасымен қатты ұрған кезде адам шынында шаршап қалады. Әсіресе үлкен кісілерді аяйсың кейде. Дұрыс айтасыз. Сондай нәрселер. Яғни шаршаудың сырлары ол жаңағы біздің кешігуіміз бар, жаңағы сосын жаңағы даңғазамыз бар, басқамыз бар, негізгі сыр осы дейсіз ғой. Әсер ететін болып тұр ғой негізі. Ол да бар. Содан кейін жаңағы айтып отырмын ғой, сөйлеу мәселесі де. Мысалы, біз кейде сөйлеуді білмейміз дағы, бір тойда бір қандай бір жақсы нәрсе айту керек екенін кейде білмей қаламыз, а кейде сөйлемеуді үйрену керек болады екен кейде. Өйткені сөйлемей ақ қоюға да болады, өйткені сонша адамның ішінен бір екі адам сөйлесе, қалғанын қосыла салуға болады деген сияқты. Негізі той жасаудағы бір мақсат ол енді жаңағы көпшіліктің жаңағы батасын алу ғой, дұғасын алу.
Олгон міндеттер түрде оның бәрі микрофонмен айту шарт емес қой мысалы. Сондай кейде ескермей қаламыз да, сөйтеміз де тойдың қызығын кетіріп, той жасап жатқан той иесіне обал жасап қоямыз кейде. Халыққа да обал болып жатады, иә. Бәрекелді. Енді Мади мырза, әлгі әдебиетімізде де мынадай сөздер бар. 30 күн ойын, 40 күн тойын жасап деген сияқты сөздер көп кездеседі. Қазақ ұзақ тойлаған деген сияқты мағына ғой енді. Енді шариғи тұрғыдан алып қарағанда жалпы тойдың бір әдебі, бір жөн жосығы, бір көрсетілген ба мысалға мынандай бір әдептер бар дегендей болып айтатын. Енді 30 күн ойын, 40 күн тойын деп қазекем керемет айтып өткен ғой. Енді бұл 30 күн ойын, 40 күн тойының астарына бір үңіліп қарайтын болсақ, шіркін-ай сол тойда бір керемет нәрселер айтылып еді. Шіркін-ай сол тойда мен осындай бір жақсы нәрсені үйрендім деп халық айтып жүрсін деген мағынада ма екен? Мен өзім солай ойлаймын негізінен. Сондай бір тағылымды өту керек сияқты. Жаңа одан кейін тойдың өзінің мәдениеті пайғамбарымыз ассаламнан да хадистер келеді. Тойға шақырылған кісі бару керек. Қалмау мүмкіндігінше қалмау керек. Қазақта айтады ғой, шақырған жерден қалма, шақырмаған жерге барма деп. Сосын осы хадиске негізделген болуы мүмкін енді осы. Одан кейін тойда жаңағы Серге ағамыз айтқандай, шаршату, жаңағы кешікпей бару да менімше ол да бір мәдениет негізінен. Пайғамбарымыз ассаламның өзі де шақырған жерге келіп, тіпті оны ұмытып кеткен адамға ертесіне есіне түскен кезде пайғамбарымыз сол шақырған жерде жүріп, мен сізді кешеден бері күтіп жүрмін деген айтылған сөздері де бұл аса бір мән беретін нәрсе. Сол себепті тойға кешікпей баруымыз да мәдениетіміздің бір бөлшегі. Бәрекелді. Яғни мұсылман мұсылманның ақысы деген хадисте де келеді ғой, шақырса бару деген. Шақырса бару, ауырса көңілін сұрау деген секілді. Иә, иә. Анау хадисте бір хадис оқып қалдым да, сол жерде тіпті аузы берік адамның өзіне баруға пайғамбарымыз, тіпті ауыздарыңыз берік болса да нәпіл ораза ұстап жүрген адамдар барсын, ана кісілерге дұға жасау үшін деген сияқты мәтінде келеді екен. Яғни бұл қалмау, тойдан қалмау деген, енді тойдан шаршаймыз ғой, той көбейіп кетті басқа деп жүрсеңіз, бірақ дегенмен шақырған жерден қалмау бұл шариғаттың бір міндетті амалдарының бірі десе де болады деген. Бәрекелді. Енді Серге аға, той тәрбие алаңы үлкен бір насихат құралы десек те болады, тіпті адамдардың наным сенімін әсер етуге болатын құрал десе де болады екен. Енді бүгінгі тойлардан қандай бір әттеген айлар байқайсыз? Қандай әттең мына жер мынандай болса деген ойыңызда түйіп жүрген мәселелер бар ма? Енді біздің қазір жай тойға барып жүргенде жоқпыз ғой, мысалы көбінесе сол ішкіліксіз, көбінесе онда ылғи ғой, енді 100% ішкіліксіз тойға барасың. Ол жерде бір дұрыс сөз айтып қалатын мүмкіндік бар. Әсіресе әшейін кездерде болса адамдар көбінесе тойда осы асаба қазір күлдіреді деп күтіп отырады кейде. Біреулер сол жерге күлу үшін барып отырады, біреулер билеу үшін барады. Дұрыс, енді көңіл көтерген жақсы, бірақ адамдарға бір пайдалы әңгіме айтқанға не жетсін? Мысалы бұрынғының кезінің бұрынғы тойларды қарасаңыз, ол кезде айтыс болды мысалы. Айтыстың ішінде жақсы нәрселер айтылады мысалы. Тойда қазірге қарасаңыз, біздің енді өзіміз қатысып жүрген тойларда ойынды көбейтеміз мүмкіндігінше ше. Ойын кішкене тәрбиелік, оның ішінде анау кішкене сұрақ жауаптар да болатын, адамдарға кішкене пайдалы сұрақтар болатындай, құр ойнап қана емес, кішкене ойлап отыратындай да болса дейміз. Соның арасында кішкене оларға кішкене пайдалы мәлімет айтып қалуға тырысамыз мүмкіндігінше. Әттең ай деген енді өзіміздің тойларда онша әттең ай жоқ енді қазір, құдайға шүкір. Жалпы байқап жүрген өзіңіз? Енді жаңағы не асабалардан кететін кемшіліктер көп. Әйтеуір бірдеңе күлдірсем дейді дағы бір ерсі қылықтар, неше түрлер кетіп қалатын бар. Ал енді той жасаған адамдар да кейде сонша шашылатын да кейде қынжылтады, қажет емес нәрседе ысырап жасайтындары да сондай сондай кетіп жатқан кемшіліктер бар ғой әрине. Бәрекелді. Жаңағы той әдебінен шығатын тағы да бір керемет хадис бар екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хадисінде айтады екен, сый құрмет көрсетіп, жаңағы тойда жиылған қауымға сый құрмет көрсетіп тамақтандырудың ішіндегі ең жаманы дейді, үйлену тойына барғысы келгендерді шақырмай келуден бас тартатындарды шақырып болып табылады дейді. Ал шақырғаннан бас тартқандар жайлы алатын болса, ол Алланың елшісін, ол Алланың елшісін тыңдамағандар деп қатты айтқан сондай хадистер бар. Муслимде келетін болу керек. Бәрекелді. Муслимде келетін хадис екен. Үлкен хадис, белгілі хадистер. Яғни мүмкін болатын болса жаңағы тойдан қалмауға тырысу керек. Бағанағы
келетін адамдарды мүмкін болатын болса, бөлмей жармай шақыру керек екен ғой негізі. Келесі сұрақ, Мадин мырза, өзіңізге бағытталады. Енді әрине, әлгі қуанышты бөліссең көп ет дегендей, арға жарқа болып, ағайын туыс, жекжат жұраттың бәрін жинап, бүкіл ұланға, ұлан асыр той жасау жақсы. Өйткені Құдайға шүкірлігіңді білдіресің деген сияқты, қаншама ас беріледі халыққа, ол садақа болады деген сияқты. Дегенмен бабаларымыздан қалған өсиет бар, тойдың тамашасымен қоса тағылымы да бақ дейді. Тамаша. Енді той тағылымды болу үшін не істеуіміз керек? Осыған тоқталсақ. Ішіне тереңдей түссек дегенім ғой енді. Не істесек болады? Қандай шаралар қолдансақ? Той тағылымды болу үшін ең бастысы жаңағы енді тойды зер қадырын, зергер біледі дейді ғой қазақта. Серге ағамыз жаңа тоқталып кетті ғой бір шағын мәселелерге. Той тағылымды болу үшін онда тойға келген адам біріншіден жаңағы демалып, екіншіден бір ғибратты нәрселерді есту керек. Соны өйткені ол жерде көптеген адамдар болады. Бұл негізінен ең бастысы жаңағы тамадаға байланысты дейді, асабаға. Ұйымдастырушы сөксу ғой. Асабаға байланысты. Одан кейін көп ысыраптыққа жол бермеу керек, жаңа шашылып. Қазір байқаймын Сергеға. Бізде қыз ұзату болсын, бесік той болсын, басқа тойлардың ішінде, әсіресе үйлену тойында мысалға, бір қазаққа да жат, болмысымызға, дәстүрімізге де сай келмейтін қылықтар байқап жатырмыз. Мысалға жаңағы гүл лақтыру деймай, жаңағы сосын жаңағы сосын туфли нұрлау деймай, сонда бірдеңкелер шықты қазір енді. Ол білмеймін, сол біреуге ұқсамау керек деген неден туындаған нәрсе ме, осындай нәрселер көбейіп кетті жалпы. Енді бұрында әдет құрып деген бұл би шешендердің кәдімгі шешендік өнерін сынасатын жер болған екен. Болмаса жаңа ақындардың өнерін сынға салатын жер болған екен. Былайша айтқанда. Яғни той деген сол жерде кәдімгі үлкен бір шоу десек те болады екен, әдемі. Енді сол бүгінгі той енді басқаша екен белгілі. Бірақ бұрынғы ата-бабамыздың тойына қарайтын болсақ, бұл салт-дәстүріміз дәріптейтін құрал. Бүгінгі сауық сайран ата салтымыз дәріптеуге қаншалықты жұмыс істеп жатыр? Және сол ата салтымыздың тойдың жұрнақтары елестетіп кетсек, сіз айтып өтсеңіз, қалай болды қазақтың тойлары, бұрынғы тойлары? Өзі қызық болғанда шығармашылықпен іздену, ешкімге ұқсамау деген бұрында қазір де бар ғой мысалы. Бұрынғы кезде жаңағы ұлттық спорттық ойындар, мысалы жаңа мейлі айтысымыздан бастайық, би шешендердің жаңағы сөз қағысуы болсын, мейлі жаңағы ат спорты мысалы бар, теңге ілу деген сияқты, көк бар, бәйге, ойынның түрі көп қой, ақындар айтысы, неше түрлі нәрсе болған еді. Қазір енді біреуге ұқсамаймыз деп, қазір өткен жолы интернетті шулатып жүрген қандай ыңғайсыз видеолар бар, біреудің әйелін құшақтап алып домбыра қып тартуы деген сияқты, сөйтіп асабалар небір ерсі нәрселерді жасап жатыр. Ал той деген кәдімгі бар ғой, тәрбие беретін орта ғой, үлкен орта. Ал ол адамдардың талғамы бұзылып жатыр кейде. Адамдардың бір талғамын әсері. Бұлар да өздерінше жаңағы шығармашылықпен ізденгісі келеді. А бірақ жаңағыдай жаман-жаман нәрселерді алаттағы әйтеуір қайтып көзге түссем, елді қайтып күлдірсем деген сияқты нәрсемен адамдардың кәдімгі талғамын да бұзып жатыр, адамдардың бұл тәрбиесіне де кері әсер етіп жатқан жағдайлар бар. Ондайды күніге көре бергеннен кейін адамның көзі үйреніп кетеді ғой. Одан кейін қараған кезде шошымайтын болып қалады, өкініш көреш. Соның бәрін кәдімгідей жүйелі түрде. Сонан кейін жаңағы біздің асабаларымыз ізденіп жүрсе ылғида. Мысалы қолдарында би шешендердің кітабы, бұрынғы айтқан бір кәдімгі өнегелі сөздер сондай болса. Мысалы біз қазір тойда бір мақал жасырамыз да, кейде мақалдың бір жолын айтып, екінші жолын елге тастап қою деген сияқты сондай бір ойындарды ұйымдастырамыз. Неге? Өйткені мақал деген ұлттық тәрбиенің негізгі көзі. Өйткені біздің бұрынғы жаңағы салт дан біздің жаңағы дәстүрімізден келе жатқан ата-бабаларымыздың бір ең бір ойының қаймағы сол мақалдарды ғой. Соны әдейі осы неге тойға қосамыз, ойын ретінде қосамыз, оларға қатты жүк
жүк салмай, қаты не алмай, кішкене жеңілдері қосамыз, а бірақ соның өзінен олар бірден алатындай болады да. Ең болмаса бұрын білмесе де, сол бір мақалды біліп кеткеннің өзі де жақсы ғой мысалы. Оның ішінде кәдімгі бір жақсы сөздер айтылатын болса, осындай нәрсеге мүмкіндігінше көңіл бөліп жүрміз. Көп жағдайда тойдан кейін де мысалы біреулер рахметін айтып кетеді, о жақсы болды, бұрын көрмегенбіз бұл сияқты деп. Өйткені шындығында да жаңағы жеңіл нәрсеге үйреніп, мысалы көбінесе жеңіл арзан нәрсеге құмар болып жатыр ғой адамдар. Ал оларға бір өзінің бір рухани бір азығын берсең, кәдімгідей қанағаттанып жатады, соған қарасаң қуанасың. Бәрекелді. Мәди мырза, жаңа біз айтып кеттік қой енді жаңағы тойдың ішінде бір батыстың мәдениетінің бір жұрнақтары жүреді жаңағы гүл лақтыру болсын, басқа болсын. Жалпы осы мен мұсылман халқымыз ғой, қазақ мұсылман халқы. Шариғат тұрғысынан осы қаншалықты құпталады? Шариғи тұрғыдан алып қараймыз. Бұл енді қасиетті Құранның Кәрімнің өзінде қандай да бір қауым өзге қауымға ұқсағысы келсе, Алланың алдында сондай болып тіріледі дейді. Енді батыстың әсері өте көп негізінен. Енді тойда батыстың істеріне еліктеп жатқан, тәнін көрсетіп билеу, қазақтың, қай қазақтың тойында сондай болған еді бұрын ертеректе. Бұл жерде мысалы мен бір YouTube порталынан көрдік, ол жерде жаңағы үлкен-үлкен ақсақалдарымыз отыр, неге олар бір нәрсені айтпайды. Содан гүл лақтыру деген ол былайша алып қарайтын болсақ, ода ешқандай бір тағылым жоқ. Ол бір батыстың бір әрекетін біз өзімізге алып жатырмыз. Ол жаңағы айтыс өткізетін болсақ, керемет баяғыдағы тойлардың әдеби қазақтың ауыз әдебиетінде де бар ғой, ақындардың сөз жарысы 2 күн 3 күн бойы отырған кездері, солар халықтың жадында сақталып қалды. Бәленбай уақыт болса да. Ал енді саңа жаңағы өзгеге құсамақ келіп жатып жатқан нәрсе 2-3 жылдан кейін ұмытылады. Одан кейін ол ешкім оны не қылмайтын болады. Бір таң қалып айтып та жүрмейді. Одан кейінгі қауіпті нәрсе оны дұрыс екен деп жаңағы бір елде болды, бір Қазақстан бір қаласында. Өкінішке орай Қазақстанның басқа да қалаларында солар бой көтере бастады. Жаңа осы сөзіңіз оның қауіптілігі жағы бар. Сіздің жаңа айтқаныңыз тура болып тұр да, мен ойлаймын, сонша қонақтың ішінен бір үлкен кісі орға тәйт дейтін адам табылмай қалғаны қандай өкінішті. Сол жаңағының ішінде де қандай өкінішті. Тиған халықпыз ғой. Біреу тұрып айтса мыналарың қалай деп. Тіпті айтпай ақ қойсыншы. Мысалы қонақтар орнынан тұрып шығып кетсе жетеді да. Иә, бір екі үшеуі істесе ғана. Аха. Ананы көрген кезде қалайша да отырады мысалы. Одан көрі орнынан тұрсын дағы, ақыр той иесі оны сыйламай жатса, оныңды сыйлаудың қажеті жоқ, орнынан тұрсын да шығып кетсін болды. Бәрекелді. Ілгеріде тарих парақтарын ақтарып қарасақ, пәлен деген жайылма жер болған екен, сол жерге екі ру таласқан екен, таласып келіп бағанағы бір бірімен бітісе алмай жатқан кезде екі би шешен келіп бағанағы пәлен деген тапқыр сөздерін төгіп жүрген кезде екі жақ бір бірінен кешірім сұрасып, арты тойғыласып, бірін бірін жаңағы қонаққа шақырысып, құда болып сол жерден біреу қыз беріп қыз алысып деп, сонда қарасаңыз бұл той деген дәй көңіл көтеру емес, бұл тіпті ел мен елді татуластыратын, адамның ағайын туыстығын арттыратын, жекжаттығын арттыратын, туыстық қарым қатынастың нығайта түсетін үлкен құрал болған екені ол айдан анық көрініп тұр екен да. Ал біздің тойлар оған қызмет етіп жатыр ма деген сұрақты әр қазақ өзіне қойса, сол мезетте түсінеді негізі мақсат орындалады ма жоқ па деген сияқты. Ол өздері жаңағы негізі той туралы кәдімгі шын бір мықты көзқарас керек болып тұр да. Бізде жаңағы тойда тойдың сәні сөйлеу сияқты болып қалды дағы, кейбіреулерге сөз кешірек десе өкпелейтін болды, тимей қалса өкпелейтін болды, бір күндік тойдың мың күндік өкпесі бар дегенді айтып, кейбіреулер мысалы бір кісі 300 кісі 300 адам шақырып той жасаса, біреу қой анадан қап қалғаны болмайды дейді, 400 жасайды, біреу 500 адам шақырады, оның ішінде шала танитындары да бар кейде. Сол бір жарыс бәсекеге айланып кеткен жағдай да бар кейде, өкініштісі. Сабырат деген ай дейсіз ғой. Енді Мәди мырза, мысалға мынандай сөз бар екен да, қазақтың би шешендері айтады, байдың кедейше киінгенінде, жарлыша киінгенде, жарлының байша киінгенінде білініп тұрады дейді. Кейде байқаймыз, өздері киімге ақша таппай жатады, мына жақта өздері пәтерде басқа, бірақ қымбат бір көліктермен жаңағы гулянкасынан шығып басқа қып жатады,
сөйтіп жатады мысалы. Осы жерде осы тұрғыдан кеп сұрақ туындайды. От шашулар ұйымдастырып жатады деген сияқты мысалы қазір от шашуларыңыздың өзі $1000 бастала деген бір от шашудың өзі. Бір тойда $1000 301 бәле 1000 теңге мысалы. Осы аспанға атып жібереді. 300 мың теңге аспанға атылды мысалы. Жанып кетті деген сөз ғой. Сонда осы тұрғын алғанда ысырап деген мәселе қаншалықты қауіпті шариғатымызда? Ысырап жаңағы мырза, жаңағы мырза керемет айтып өттіңіз, шынында да бір қазақпыз ғой, енді әсер етіп отыр. Біздің шынында да сондай істердің болып жатқандығы өкінішке орай. Сырап мәселесі бұл Аллах тағала ұнамайтын, ұнатпайтын істің бірі. Сырап деген кезде біздің ойымызда тек қана тамақ елестеуі мүмкін. Қазекем етеректе ай сырап етпе деп отыратын тамақты. Өзің шетіндей деңгейіңде алып жат деп. Жоқ, сырапты шариғатымызда ауқымы кең. Одан кейін киім кистегі сырап, одан кейін ақша дүние мүліктегі сырап, уақыттың сырабы, бұның барлығы адамға керісінше жұмыс жасайды, сенің ізгамалдарыңды жоюға бағытталады деген жазым. Одан кейін жаңағы сырапқа қатты көңіл бөлмеу керек. Қазақта бір керемет сөз бар, мақал бар: есек мақтанғанмен тұлпар болмайды, қарға мақтанғанмен сұңқар болмайды деп. Қазекем осыны айтып өткен. Оны жоқ па, қалтаңда ақшаң болмаса, ол ұят емес негізінен. Ал бірақ жаңағыдай өзің байға ұқсатқысы келіп, енді бұл менің біреуді керемет деп жатқаным жоқ, жаңағы бай болмасын деп жатқан сөз емес. Бай болсын қазақ. Көрпесіне қарай көсіл. Көрпеңе, қазақта айтады ғой, көрпеңе қарай көсіл деп. Сол себепті ондай қарыз алып, тағы басқа істерді жасап, сырапқа барып, от шашу ұйымдаса, от шашу бір атылды кетті, жаңа өзіңіз айтқандай біршама ақшасы көкке ұшып кетті. Оның орнында басқа нәрсе істесе қалай болар еді? Халыққа бір айтып жүретін, бір керемет ғибратты бір нәрселерге жұмсап жататын болса, сол нәрсе оған сауап әкелетін еді. Ол былай айналып келген кезде біз біреудің қаңсығын таңсық қылып алған нәрсемен бірде одан кейінгі соны өндіріп отқан елді байытып отыр қазекен. Қытайды байытып отыр. Біреудің қалтасын қампитіп отырған нәрсе ғой негізінен. Дұрыс айтасыз. Онсыз да әдемі болады тойын. Мынау осыған осы ойларға жазылған өлең. Осыны оқып берейін бүгінгі той туралы. Жалпы ысырапқорлар шайтанның туыстары, ал шайтан Раббысына өте қарсы дейді ғой Исра сүресінде. Ағраб сүресінде айтады: ішіңдер, жеңдер, бірақ ысырап етпеңдер. Ақиқатында Аллах ысырап етушілерді жақсы көрмейді деп. Қазағым той жасайды дүркіретіп, атқылап от шашуын күркіретіп, барында оралыңның ойна да күл, бұл дәурен кетеді деп бір күн өтіп. Қазағым той жасайды дабылдатып, қарызданып есінен танып жатып, жек жаты да жек жаппар қуана алмас, шақыру қағаздарын алып жатып. Дей алмай тұрмыс төмен, жағдайым жоқ, той жасайды қатардан қалмайын деп, кепілге үйін қойып, несие алып, отырар той дегенде дабдайым боп. Ол ұлық келін кердең аймаңдайлы, амал не ол маңдаймен ойланбайды, ақшасын судай шашып, лимузинмен қадырмаса көңілдер жайланбайды. Құшағын садақаға жая алмаған, сараңда той дегенде аянбаған, бүгінгі біздер жеген дәмнің түрін қаншама пайғамбарлар жей алмаған. Жатқан кім соның бәрін жеп үнемі, қабырғаң оны ойласаң сөгіледі, жегенден бірнешесе көбірегі қоқыстың шұңқырына төгіледі. Адамға адам оңай жағып бекен, бәлеқор бәрібір мін тағып кетер, кейбіреудің бір жылдық жалақысын бір әнші бірақ тойда алып кетер. Жалт етіп жұртты өзіме қаратайын, даңқымды дақпыртымды таратайын демесе, құлшылыққа жаратылған мұсылман болмас па еді қарапайым? Мойындау құл екенін намыс бүгін, біздің той бәсекемен жарыс бүгін, Құранға құлақ аспау адамдардың Алладан көрсетеді алыстығын. Аузыңда аңқайтқандар сөйлегенде, Құдайдың жөнін айтсаң бой берер ме, сүйресең де мешітке бармайтындар сылтау таппай қалады той дегенде. Өрнек деген іш тысын көркемдеп бір, ғимараттар орманы кел-кел деп тұр, мешіт емес бүгінде мейрамхана, құрылысы қарыштап өркендеп тұр. Той көбейеді екен ғой, тойынса жұрт, құмарлықтың қызуы бойын шалып, екі иығын жұлып жеп, билейді айығып, ермегі болып ерісі ойын сауық. Айта берсе сөз көп бұл жиын жайлы, айтқан сайын мойындау қиындайды, адамдар ысыраптан тыйылмаса, Алланың ырзалығы бұйырмайды. Бәрекелді, қандай тамаша, алып қосарымыз жоқ. Бізге хабарласқан телекөрерменіміз бар екен.
Тікелей эфирдесіз, саламатсыз ба? Мен, мысалы, лекте классқа ауысып, және өзім жоғары ұлттық бірыңғай тестінен жоғары бал жинау үшін күнде дайындалып, күн түндеме дайындалып, және Аллаға шын сенем, мен мысалы күн ыстықтарда да, күн ыстығына да қарамастан курсыма барып, қиын болса да, мысалы әке-шешем үмітін ақтау үшін, өзім ұстаздарым үмітін ақтау үшін қанша қиын болса да, мысалы үмітін шайтан дейді, үмітімді үзбей, Алладан үмітімді үзбей, Алладан күнде дұға тілеп, дұға тілеймін. Сол дұға тілектерім қабыл болу үшін қандай тағы да іс-әрекеттер жасасам болады? Бәрекелді. Керемет түсінікті, дұға тілектер қабыл болу үшін не істеу керек? Бұл тойға да қатысты сұрақ десек те болады. Мәселен, қараңызшы, осы сұрақпен қазір қосып жіберейік бір сұрақты. Кейде міне, мәселен, Мұзафар Әлімбаев атамыздың керемет сөз бар екен. Қазақтың аузын алмас арақ еді, аузына алса да харам еді, бұл күндері өзге түгілі орысаған қазаққа ілес алса жарар еді дейді. Жалпы тойдағы арақ қоюдың құбылысы осы дұға тілектің қабыл болуы деген мәселемен сәйкес келіп тұрған сияқты, осыны біріктіріп айтып кетсеңіз. Әуелі жаңа қарындасымызға Алла разы болсын, шынайы өзінің білгісі келіп отырған сұрақтарының бірі деп мен өзім есептеп отырмын. Тесттен жоғары балл алуына тілектеспіз, иншалла. Қазақтың үлкен азаматшасы болуына Алла нәсіп етсін ол кісіге. Енді бұл дұға тілектердің қабыл болуы, дұғаның қабыл болуы үшін өзінің шарттары бар. Кез келген нәрсенің шарты бар ғой. Мысалы, жұмысқа тұру үшін дипломың болу керек деген сияқты. Тағы басқа. Дұғаның қабыл болуы әуелі шын көңілден, жүрек жарды ішінен шыққан шынайы болу тиіс әуелі. Одан кейін дәретінің болуы, дұғалардың көп болады, қабыл болатын уақыты, намаз оқыған уақыттағы, сәждедегі уақыттардың, дұға тілектердің қабыл болуы деген сияқты істерді көп дайындалу керек. Себебін жасау керек. Жатып алып, Құдай кешір деген қорлық деп Нұрым Ақмолланың бір керемет сөзі бар. Сол себепті қарындасымыз әрекет ететін болса, ол нәрсеге иншалла ол жетеді. Одан кейін енді сіздің сұрағыңыз, бұл тойда харамның қойылуы. Біз айтып отырмыз ғой, енді тойда тамадалар ағамыз жақсы біледі. Бұл кісі енді көп нәрседе хараммен болған нәрсе қабыл болмайды. Оны ашық айту керек. Арақ болған жерде, харам болған жерде ешқандай да дұға тілектер қабыл болмайды. Пайғамбарымыз хадисінде де үсті лас, киімі қыр қожалақ болып, Құдайым мені кешір деген қолын жайып Алладан тілеген уақытта Пайғамбарымыз айтты ғой керемет. Оның жегені харам болса, ішкені харам болса, дұғасы оның қайдан қабыл болсын деп. Осы нәрсеге мен керек. Одан кейін екі жасқа тұрып бақыт тілейді. Жаңа екі жас бақытты болсын, өбірлі шүбірлі болсын деп бақыт тілейді. Ал бірақ қолында арақ не коньяк. Хараммен екеуі мүлдем сәйкес емес. Періште әумин десін деп қоямыз артынан тұрып. Харам болған жерде қайдан періштені көрдіңіз? Осы нәрсені ескеру керек. Екі бақыт, жас бақытты болсын десек, біз не істеуіміз керек? Харамнан алыс болуымыз керек. Және арақ шараппен тілеген тілектердің қабыл болмайтындығын біздің ұғынуымыз тиіс негізінен. Ол дұрыс болмайды. Бәрекелді. Енді жаңа қарындасымызға айтатын жаңа мәселе, әлбетте бағанағы сіз осылай жасайтын болсаңыз, үнемі жаңағы Мади ағамыз айтқандай, намазда жаңағы үнемі Алладан сұрайтын болсаңыз, қолыңыз жаятын болсаңыз, Пайғамбар сам хадисінде айтады деген, пенде маған қолын жайса, оның қолын бос қайтаруға ұялам дейді деген. Алла міндетті түрде жауап қайтады. Мен оларға күре тамырларынан да жақынмын, сұраушының тілегін естеймін деп Алла Құранда уәде берген. Үмітіңізді үзбеңіз, сұраңыз, Алла міндетті түрде сіздің тілегіңізге жеткізеді деп тілек айтып қояйық. Ал енді Жүсіп Баласағын бабамыздың керемет сөзі бар екен. Шарап ішпе, арамнан бой тасала, пасық болма, зинақорлық жасама, екеуінен бақтың құты қашады, бағың тайса қорлық аран ашады, зинақорлық шарап уын тигізер, жоқшылықтың жыртық тонын кигізер. Кейде осы көп жолын байланып қалды деп атқан кісілердің өзі осы тойдағы арақ мәселесінен ертең солардың екеуі қол ұстасып көтерген шаңырақтағы ортасына түсіп жолдары байланып қалып жататын да болуы мүмкін ғой күнәдан. Енді Серік аға, атақты Досбол шешеннің керемет сөзі бар екен, қол бастау қиын ба, жаңағы жол бастау қиын ба деген кезде қол бастау қиын емес,
бағанағы. Көп нәзалы ерің болса, жол бастау қиын емес, соңы ері елің болса, бәрінен сөз бастау қиын, тауып айтсаң мереке болады, таппай айтсаң келеке болады. Келеке болады дейді жаңа. Сол сияқты жалпы біз сөз сөйлейді, тамада сөз сөйлейді, ел сөз сөйлейді. Жалпы осы сөз сөйлеген кезде нені ескеруімізге сөз сөйлеу мәдениеті дегеніміз не, осыны айтып отырсаңыз. Негізі асаба тойдың жүрегі ғой шындап келгенде. Бүкіл жаңағы тойдың ретте, сонан кейін асабаның тағы жазықты болып қалатын жерлері бар. Мысалы той иесінің жіберген қателігін асабаға жаба салады деген сияқты. Асабаның жүгі ауыр енді, не болса да оңай емес. Ал жаңағы сөз сөйлегенде асаба байқыс ортада тұрады дағы көріп тұр, түсініп тұр. Мына 30 адам бәрі сөйлегісі келеді. Микрофонға жаңа микрофонға жабысып таласа берген тағын қайсыз мысалы. Иә? Соны енді асаба әлбетте өзі үлгі көрсете алса, тіпті жақсы. Сөз сөйлеуді сонан кейін мен баяда осы Қызылордаға барғанда үлкен кісілердің сөз сөйлегеніне қатты риза болдым да дастархан басына ше. Айтқан кезде бір кәдімгі мысал мен алыстан орағытып айтады, ол сөз ешқашан ұмытылып қалмайды. Адамның сол айтқан тілегі мысалы бұрынғы осы көп жыл 20 жыл 20 жылдан асып кетті, 30 жыл болды мысалы сол сөздер. Әлі есімде. Өйткені бар ғой, мысалы мен ғибратты әңгімелермен қосып айтқан кезде сөз ұмытылмайды екен. Қандай өкінішті. Бізге хабарласқан телеге көрерменіміз бар екен тағы да. Кезек берейік. Ассалаумағалейкум, эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Мына тойда Құранның оқылуы дұрыс па, әлде бұрыс па? Осы жайлы. Бәрекелді, Алла разы болсын, рахмет. Енді біз Мысыр елінде тағылымнан өткен едім. Мысыр елінде. Мысыр елінің тойлары көбінесе араб елі ғой, енді мен көрген. Құран оқумен бастайды. Кез келген жиынды. Тойды да Құран оқумен бастауға қазекем дайын болуымыз керек. Біздің сонау қараханиттерден бері қарай ол бізге жат емес, біреу қазақ тойын Құранмен бастап жатса, өзге ұлттың өкілі келіп қазақтар Құранмен бастап жатыр екен деп айтпайды. Өйткені ол біздің қанымызға сіңген нәрсе, исламның. Алланың сөзімен басталған нәрсе де әрқашан да береке болады. Ол дұрыс және соған біз келуіміз керек. Түбі ата бабамыз бұрынғы тойларын бір сүйтіп бастаған ғой. Мысалға қазірге дейін мысалға көкпар неған кезде бірінші батамен жібереді. Бәйгеде бірінші бата алып береді. Одан кейін барып кетеді. Бата дегеніңіз ол дұға, ар жағында Құранда жатыр ғой енді. Батиха болып қалады. Батиха деген сөз, иә, бәрекелді. Енді Мәди мырза, келесі сұрақ негізі өзіңізге тін, соны жалғастырып отырсаңыз. Мынандай үрдіс пайда болды соңғы кезде. 7-07, 2017 деген сияқты бір ана 6-06 пәленше деген сияқты бір арнайы бір күндерді іздеп, сол күнге сәйкес келіп қалса бұл бақытты болады дегендей жаңағы адамдар сондай күнге тойдың үйлену тойын белгілейді. Тіпті жаңағы тойхананы тойларын кеш жылға қалдырып, ойбай енді 8-08-2018 болатын болды, мынау биыл бұйырмады мынау деген сияқты жаңағы. Оны арнайы соған талас жүріп адамдардың арасында мысалға да осындай. Сосын жаңағы женище в мае всю будет су жизнь будет маешься деген сияқты жаңағы орыстардың бір несі бар ғой, мақала бар. Сол сияқты әлгі мамырда үйленсең өмір бақи бақытсыз боласың деген сияқтыны қазақта бір қолданып жүрген кезі бар. Жалпы осы арнайы бір уақыттан ойбай осыған келсең бақытты болып кетеміз, немесе осыған бақытсыз болып кетеміз деген мәселеге шариғат не дейді? Иә, біреудің енді қаңызығын таңыз қылып дейсіз ғой. Иә. Енді менің есімде, бауырым өте керемет айттың, шынында да бар. Бұл халықтың арасында өзім естігем бұл мәселені. 12-12-2012 деген күнде үйлене алмай өкініп жүрген адамды білемін мен. Өйткені келесі жылы 13-ші ай жоқ қой. Просто сол күндерде жаңағы біреудің қалтасы қампиды деп отырмыз ғой. Ресторандардың өз көтеріп қояды екен да дейді. Бағаны отыр. Ол орын жоқ ол күн. Қиын оны алу. Жаңағы парамен аласың, тағы күнәға батасың деген сияқты. Одан кейін өзіңіз айтқандай бір шариғатымызда бір белгілі бір айлар жоқ. Мына айда үйленсең қарам болады деген. Мысалы бұны арға барып көрейікші енді. Мысалы Шәуәл айында арабтардан да дәстүр болған. Шәуәл айында бір уақыт кеп қалған шығар енді бәлкім. Бір Шәуәлде үйленген жастар оба дертіне шалдыққан ба, сондай бір заман болған екен ертерек. Енді бір уақыт келгенде енді өз. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям әдейі осы Шәуәл айында үйленген.
Өйткені қарсы екендігін білдіріп көрсету үшін. Одан кейін арабтарда тіпті кейде шеттен шығып кеткен соншалықты бір құс ұшырады екен аспанға. Құс ұшырады екен. Құс оңға немесе алға қарай жүрсе, ол дұрыс деп есептейді екен да. Солға немесе артқа қарай жүрсе, жаңа бастайын деп тұрған нәрсесін, немесе жорыққа шығайын деп, немесе бір пайдалы бір нәрсе істейін деп тұрса да, сол нәрсені тоқтатып тастайды екен. Бұл барып тұрған түсін не ғой енді? Білім шатып қой ғой. Енді құстың ақылы жоқ қой, мысалға, адам сияқты. Аллах тағала адамды ардақтадық деп тұр. Біздің өзіміз сондай дәрежеге кетіп отсақ, бұл да әрине надандық деп біз айтамыз, сол себепті оның ешқандай пайдасы жоқ. Пайдасы жоқ. Күннің жаманы жоқ қой. Күннің жаманы жоқ. Содан кейін күн ұстайтындар бар қазақта. Мысалы, вторник, сейсенбі күні ұсталмайды. Сейсенбі күнін жолға шықпайды, жаңа бір ауыр болады, не тағы басқа болады деген нәрселер бар. Бұл да дұрыс емес. Кез келген қай күн нәсіп етіп тұр бізге, біз сол күні жүріп кетуіміз керек. Жаңа майды айтып отқан нәрсе, бұл жаңа біреудің қаңсығы таңсығы, келемеске кеткен кеңес үкіметінің әсері ол. Онда тұрған ештеңе жоқ. Сол себептен қай күн нәсіп етеді, қай күн дұрыс болады, сол күнін біз жасауымыз керек. Енді 2012-12-12 жылы үйленіп бақытсыз болып жүрген адамдар бар. Бақытты болу адамның бақытты болу ол оған байланысты емес жаңағы нәрселерге. Сол себептен оған барыңды шашып, ол күнді жаңа алу үшін тер төгіп, өзіңнің жиған тергеніңді харамға барып деген сияқты бір істерді істеп жататын болсаңыз, ол керісінше бізге зиянын алып береді. Сол себептен кез келген күні Алланың қай күн нәсіп етеді, сол күн ұстануымыз керек. Бәрекелді, бәрекелді. Оның өзі тіпті ар жақта жаңа тереңдей түсетін болсақ, тіпті жаңағы ең ауыр күнәларға орындыруы мүмкін дейсіз ғой адамды. Шынымен содан кейін бақытсыз болып кетуі мүмкін адам, керісінше. Ертең бірдеңе болып қалса айтады, мынандай болды деп, өмір бойы бірін кінәлап өтуіміз, сол күн болғанда деп. Кінә іздеуші адамбыз ғой негізінен. Бәрекелді. Серік аға, әлгі қазаншының өз еркі қайдан құлақ шығарса дегендей, кейде тойда бір орынсыз әзіл, бір дарақы ойындар ойнатылып жатады да, бір сондай. Өте ұятсыз ойындар болады жаңағы. Әзілдің өзі бір шектен шыққан бір күлдіремді бүлдіріп жатамыз. Осы әзілдің жөн-жосығы қалай болу керек? Сосын қалай сізде ой қосып отырсаңыз, шариғатта қалай әзілдеуге болады деген сияқты. Соның кейін енді күлдіруіміз керек қой дегенмен, енді мүлде күлдірмеуге болмайды ғой. Дегенмен оның шекарасы болу керек шығар. Ол шекарасы болса қалай болу керек? Асабаның әдебі деген төңіректе сөз қозғасыз. Енді кейде жаңағы айтқандай әзіл түп әзіл дейтін де бар ғой мысалы. Кейде күлдіремді бүлдіріп атады. Біреулер енді оған бір жағы көпшілік те бұрыннан үйреніп қалғаннан кейін ба, олар күлкі күтіп тұрғаннан кейін анау айту қайтсам күлдіремін деп кішкене жанталасатыны бар ғой. Әзілдей білу де керек екен ғой адамға. Мысалы пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам қалай әзілдеді? Не айтса да мысалы шындықпен айтып әзілдеген кездер болды ғой сол. Иә, бір адамдарды күлдіру үшін өтірік айтудың да қажеті жоқ. Бір ыңғайсыз нәрсе айтудың да керегі жоқ. Мысалы біз қазір көбінесе бір жақсы ғибратты әңгімелермен ақ өтіп кетуге болады көп жағдайда. Әзіліңнен де қатты әсер алады да. Өмірде болған небір ғибратты әңгімелер бар ғой, үлгі болатын. Және тура отбасыға қатысты, мысалы ата ананы сыйлауға қатысты әдемі әңгімелер айтсаң, халық жақсы қабылдайды, кәдімгідей жақсы қабылдайды. Біз сондай түсінік болып қалған, тек қана күлдіре беру деп қойған. Ел күлсе болды дейсіз ғой. Енді сол күлкі арқылы тәрбиелеуге де болатын сияқты ғой бағана. Жақсы күлкілер де бар ғой. Мысалға жаңағы ол айтқан кезде қалжың әңгіменің ар жағында насихат жатады кейде. Адамдар оны кәдімгідей қабылдайды. Былай тіке айтса қабылдамауы мүмкін. Әлгі ит сүйекпен ұрсаң қыңсыламайды дегендей бағанағы ол ана анекдот арқылы кеткен немесе жаңағы қалжың арқылы кеткен нәрсе насихат болып адамдарға есінде қалып біраз уақыт кейін айтып жүр, әй оның мағынасы мынандай екен ғой деген сияқты. Иә, әзілдің де енді мұсылман адам қайғырып жүрсін деген жоқ қой. Иә, бір жағынан орынды әзіл болу керек жаңа айтқанда. Ал әзілде оны біреуді күлдіруде бір жағынан өнер негізінен жаңағы. Иә. Енді пайғамбарымыз саламның әзіл деген пайғамбарымызда бір әзілін айтып берейін енді алар асыры. Сол әзіл әлі біздің есімізде де. Ал жаңағы өтірік ойдан шығарып күлдірген тамалы тамадалардың 3-4 жылдағы тамаданың сөзі әшкімнің есінде болмауы мүмкін. Пайғамбарымыз саламның керемет әзіл деген бір отырып сахабалармен кішкене бір сахабалардың бір көңілін көтерейін деген мақсатта болу керек.
оң аяғын көрсетіп, менің оң аяғым неге құсайды деген екен. Сосын сахабалар енді, наған құсайды, сіздің аяғыңыз енді керемет, бірдеңелер теңеулерді айтып жатса, пайғамбарымыз дейді да, оң аяғым сол аяғына құсайды. Саны жеті бәрі күліп жаңағы бір ақиқатпен. Ақиқатпен. Осылай да әзілдеуге болады жаңағы. Шектен шықпау. Шектен шықпау. Бірақ біреуді күлдіру үшін жоқ нәрсені жасаған адам, пайғамбарымыз айтқан, ол адамның жағдайы өте қиын. Оған уайыл деген тозақ болсын деп айтқан керек болатын болса. Тағы бір нәрсе, кейбіреулер жаңағы ішкіліксіз той жасаймын дейді дағы, тойдың қызықты өтуіне онша мән бермей қалады дағы, ол ішкіліксіз тойға антиреклама жасап қояды, байқамайша. Аха, сондықтан ішкіліксіз жасады ма, тойдың қызықты өтуіне барын салу керек адам дегенше. Ал айтпесем, ол ішкіліксіз жасағаннан кейін ол оған ешқандай күш жұмсалмаса тойдың қызықты өтуіне, ол әшейін ел ренжіп қайтады ғой, неден қайттық, Құдай тамақтан қайттық па депші, сөйтіп қайта ішкіліксіз тойға қарсы жарнама жаса жіберуі мүмкін. Бәрекелді, Алла разы болсын, келіп осындай керемет тағылымды сөздер айтқандарыңызға. Құрметті көрермендер, тойымыз тағылымды болу үшін оның адал болуы шарт екен. Әлгі қабілет сәжірау бабамыз, бақыт қайда барасың, Ұлан асыр той көп, соғысқа құмар ғой жоқ, бейбіт елге барамын деп жырлаған екен. Тойымыздың санмен қоса сапасы да артсын, тойда жолығайық ағайын.